Достар, сіздермен мен Анна ютубер арна. Біз бүгіннен бастап видео түсіретін боламыз. И Брукхейвенде менің өткен жолғы видеом ол гелик туралы ғой, именно как всегда сол менің ана гелигім сынып қалған болатын. И мен бүгін, ой, геликпен жүрмін ғой, мен бүгін Поршымды айдаймын ба, не істеймін өзі? Ой, Поршымды сосын айдаймын. Жап-жасыл менің гелигім сынып қалған. Ой, гелик, иә. Бұл, достар, менің жаңа новенький гелигім ғой, ескі гелигім сынып қалған. Өткен жолы мен ана неме қатты айдап жүріп гелигімді де, Поршымды да екеуін бір-ақ ұрдым ғой. Мә, байқұстар ғой, ё-моё, байқұс машиналарымды сындырып айырып тастадым ғой сол жерде. В общем, ойбай, ақырын айдашы, ё-моё, онсыз да геликтен айырылып кеттім. Так, мен гелигінен түсейін. Так, ашайын есікті. Гелигіме отырып алып кіргізейін гелигімді. Хат келді дейді. Ой, маған ешқандай хат керек жоқ. Так, хатты оқымай қой, ой, түсіп кет. Так, видеомды бастап түсіре қояйын. Ой, ё-моё, шаршап кеттім ғой. Ух, ал отырайық, ал сөйлесейік. Сол мен бір ретінде бар ғой, машинамды айдап барам, иә, көшеге. И сосын барып менің гелигім мен бірақ соғылғансың ғой ана жерге. Магазинге ма бір жерге соғылып қалғансың ғой. Сосын барып ана Поршпен келе жатам бір рет көшеге. И сосын базардың екі ортасынан мені бір есалан мыжып өткен ғой, прикол ұстап, ё-моё. Менің машинамды қағып өтті, ё-моё, прикол ұстап біреу келеді де. И сосын барып мен жыным келеді де, одан кейін ана жерде ұрып өлтіре салғым келген ғой сол жерде. Сосын сол сен қалайсың, чё там, не істеп отырсың? Эй, ё-моё, менде бәрі жақсы, вроде бы бәрі жақсы. Ну, енді менде, типа, менде де иногда сондай болады енді, ондай жағдай, Анна. Солай де. Менде де сол бір рет мен Поршпен келе жатам, Поршпен келе жатқанда менің Поршымды біреу мырақ қағып өтеді ғой анау. Ма, потолок болады ғой анау, потолок. Ба, потолок болады ғой сол жерде, ё-моё. Қандай? Мен кешірім сұрайын, негізі ол менмін ғой, мен сен не? Сенсің? Сен ба неме менің машинамды? Ой, ана мен газымды басып кеттім ғой, мен ішіп алып кетіп бара жатқан болатын как раз. Бұрында ма? Ол кезде 2026 жылдың бірдеңке айында болды ғой, в общем. Короче, сол ғой. Мен көрдім ғой сол жерден бастап. Солай де. Сен мен Поршымды сындырып, ё-моё, бәленбай мың теңгеге жөндету деген, ё-моё, ё-моё, блин, ақшаның гнида, достар, ақшаның көкесін бірақ сұрады ғой. И достар, достар дейсің, кімді достар деп отырсың? Ой, баяғы сол өзімен өзі достар, достар, достардан басқа түк айтпаймын ғой мен вообще. Гнида, ё-моё, мен Поршымды сындырып тастаған сен екенсің ғой. И мен болмасам кім енді басқа енді. Ой, жарайды, мен тұрайын қазір. Мен шай дайындап қояйын қазір мен. Қазір менің ана немем келеді, ана мен. Достарым келеді, Дейлин бар, Айшуақ бар. Дейлиннің кім ол? Ой, танымайсың Дейлинді. Так, мен тамағым қайда өзі? Ё-моё. Креативім қосылып тұр екен қазір. Ақыры креативім қосылып тұр қазір. Креативім қосылып тұрған кезде неме Неге жасамасқа, жасау керек қой сол. Ойбай, мен кешірім сұраймын, мен не істеп кеттім өзі. Ой, ой. Так, қазір тауып ана әріпті. Жоқ, бұл емес, қазір бұл емес. Басқасы басқа, басқа. Қазір мен, ой, қасқа достар. Таппай кеттім ғой, ё-моё, мынаны. Так. В общем, достар, видео басталмастан бұрын лайкты басып, подписаться етіп, колокольчик басып кетіңіздер. Ой, мынау неме, деп кетті мынау. Анау білем, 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 бұны білем. Ой, ё-моё, анау. Анау білем ғой. Так, бірдеңке видео түсіріп отырсың ғой, сол кезде. Так. Ё-моё, қайда кетіп қалды, ё-моё. Я айтпақшы, скоро уже киносы шығады дейді ғой анау немен. Бұл менің Роблокстағы соңғы күнім. Оның ой, мен не істеп жатырмын мен мына жерде? Ой, ё-моё. А, міне. Так, міне, міне, міне. Міне, міне. Әрең тауып алдым ғой мынаны, ё-моё, іздеп отырып әрең тауып алдым ғой. Так, всё, всё болды мен. Всё, мен уже пысырып жатырмын қазір. Так, всё, міне. Міне, достар, мен ал келдім, міне. Так, ал гелик сынды дейсің, не? Е, сол сынып жатыр ғой. Е, сен жалпы ұйықтайсың ба өзі? Е, ұйықтаймын. Қонасың ба мен үйіме? Жоқ, жоқ, мен кеттім, жарайды, давай. Аха, давай, есік жауып кет. Аха. Всё, мен еба, ұйықтайықшы, ё-моё, шаршап кеттім ғой. Ертең таңертең ерте тұру керек, сағат таң сағат 5:30-да. Ұйықтап алайықшы, ё-моё, түнгі сағат 1:30 болып кетті. Ой, ой, ё-моё. Ух, түнімен кім звондап жатыр, ё-моё. Ой, ё-моё. Түнімен кім звондап жатыр, ё-моё, таң атпай. Таң сағат 7:30-да. Ой, 7:30 дедім ғой, 3:30 болыпты ғой сағат. Житель. Так, алло. Алло, Анна, тезірек шықшы далаға. Не болды? Ана бір житель 404 біздің мазамызды алып отыр. Түнгі сағат, ой, неме деп айтсам, таңғы сағат 3:30-да ма? Тезірек шықшы. Мазган пермеш, житель. Адам деген ұйықтап отыр, ұйқы бересің бе, жоқ па, ё-моё. Болды, мазан бермеші. Короче, мазга, всё, болды, өшірші, болды. Қайдағы житель 404? Өткен жол бардың ғой, жоқ қой жителдің 404-ін, ё-моё. Жарайды, давай. Еба, достар, таңғы сағат 3-те звондаған ес, ё-моё. Жарайды, ұйықтайын. Ой, ё-моё, түсім екен ғой. Ух, ё-моё, жаман түс көрдім ғой, ё-моё. Ой, ё-моё, житель 404. Түсіме кіріп кетті ғой, житель 404. Айбей, қазір. Ой, ё-моё. Түнімен менің қаным ішіліп кетті ғой, ё-моё, ұйықтай алмай. Вроде ұйықтап алайын. О, түн сағат. Ой, әлі түн ба, немене болып кетті өзі, ё-моё. Тезірек бір минутта таң атырып жіберейінші, ё-моё. Тады. Чатқа жазып жатыр. Ой, ұйықтап жатырмын ғой, ё-моё, чатқа неме жазып жатыр өзі. Так. Анна. Ой, тоқта. Гнида, қазір мен ұйықтап тұрғаншы. Ой, әлі ұйықтап отырмын. Ұйықтап жатқаныма, ё-моё. Ё-моё. Түнімен ұйқы бермейтін алар бар ғой, жительдер. Ертең таң атқан соң сөйлесейікші. Ё-моё, таң атқан соң сөйлесейікші. Мен түнде ұйықтап жатырмын ғой, ё-моё, адам ұйықтап отырады деп ойламайды ғой. Мен гелигімді ана бір бала екен ғой, қағып кеткен, ё-моё. Ол айтты, мен ішіп алдым деп, арақ ішіп алып ұйықтап отыр. Мынау қайсы звондай береді соткеге, ё-моё. Неме түн ортасында, ё-моё. Қайдағы житель 404, қайдағы зұлманына, ё-моё. Жазайыншы оған ватсабына. Адам деген ұйықтап жатыр ғой, ё-моё. Түн сағат 1:30 болды. Қазір болды, жазып болдым, все. Уф, ұйықтап алайыншы өзі. Анна 404 деген, ой, Аннасы несі, житель 404 деген өмірде бар. Аннаның үйіне кіріп кетейін. Фук. Ой, ашып қояйын есігін. Опа, кіріп кеттім, все. Оның гелигі тұр ғой ана аяқта. Ё-моё, Анна 404 несігін. Ой, Анна 404-ті, ой, жоқ. Житель 404, то есть. Ұмытып кете беремін қайта-қайта. Мына Анна ютубер ұйықтап жатыр ғой. Қазір тұратын шығар. Не жатыр, әне. Қазір кете берейін мен бір жерде. Жарайды, пока что. Сол. Ертең көрсеміз. Ух, ё-моё. Мен мазамды алып бітті ғой мыналар, ё-моё, шаршатты ғой. Ох, ё-моё. О, сағат. Сағат қанша болды? Ой, сосын қараймын сағатты. Ё-моё. Ой, жаурап қалдым ғой, ұйықтап алайыншы. Жылы үйде жатып қалай жаурап қалғанымды өзім де түсінбей жатырмын ғой. Сағат деген 4:30 болды. 5:41-де тұрамын ғой. Сосын таңға жоқ көшеге барып, одан кейін түстен кейін бірақ келемін. Ұйықтай бере, ұйықтай бер, ұйықтай бер. Таң атқан жоқ, до конца таң атсын. Будильникті мен негізі 6:41-ге қойғам. Арада 1,5 минут өткен соң. Уф, ё-моё, сағат 5-тен. Так, сотканы қарайын. Ұйықтап жаттым мен әйтеуір. Сағат уже таңғы сағат 6 болып қапты ғой. Қой, мен тұрайын қазір, ұйықтап алайын кішкене. Арада 2,5 минут өтті. Сағат саған 6 болып қапты ғой, ё-моё, тұрайық енді. Қой, таң атпай тұрып, бетімізді жуып, одан кейін гелигімді айдап, Поршымды, ё-моё, тұрайын болды енді. Күнім беті ашылды ғой, ё-моё. Қой, мен Поршымды айдайын. Мен үйіме түнімен кім келді? Уф, ё-моё. Сиіп алайын. Қыздар негізі отырып сиеді ғой. Иә, білем ғой оны. Ух, ух, кайф, кайф, кайф. Ох. Айтпақшы, неге сразу салынатын? Жарайды. Ух, ух, ё-моё, ішім ауырып кетті. О, болды, ішіп болдым. Енді, о, ух, суғынай, суғынай. О, кайф, кайф, кайф. О, ё-моё, қазір мен бір хевінде мен, о, жуынып алайын. Так, так, ойбай, мен батарейкам өшіп барады қазір, достар. Осымен, в общем, видеоның соңына дейін көріңіздер. В общем, так, мен гелигімді алып алып, көшеге қаңғырайын кішкене. Так, мен гелигімді, мен өткен жол Поршпен жүрем деп ойладым, бірақ Поршым, ой, ё-моё. Ой, ақырын, ақырын мен геликпен, вроде бы мен қазір видеоны сосын аяқтаймын. Ақырын, ақырын мен гелигіммен, о, көшені аралаймыз, достар. Короче, мен кеше түнімен отырып шай ішіп, әйтеуір әңгімелесіп, ой, мыналар қойып тастағаным болмады енді. Ой, ё-моё. Ой, ё-моё, мына жерде не болып отыр? Ё-моё, мынаны қара. Мен пистолетім қайда, мен қорқа бастадым, достар, короче. Қазір қорқып бастадым мен, пистолетімді алайыншы. Если че, мынау мен шашып тастайын біреудің басын. Мына неме істеген, ё-моё. Мәссаған, гнида! Достар. Үх, қайдасыңдар, ей? Қазір біреулерін атып шығыңдар, өлтіремін осы жерде. Қайдасыңдар, ей? Шығыңдар, ей. Ух, кете қалайын, оданша кете салайын, достар. Мен кете салайын оданша, достар. Мен қорқа бастадым. Ух, ё-моё, бәлкім түсіме кіріп кеткен шығар сол. Ой, айдайын қазір машинамды, тезірек үйге басайын. О, достар, гнида. Так. Ей, былай тұрсай, ей, былай тұрсайшы енді. Так, гнида, достар. Мен қорқа бастадым аналардан, ё-моё. Только что үйімнен уже шығып келе жатқанда, ой, осымен, жарайды, достар, осымен қазір. Эх. Қазір осымен қазір видеоны аяқтайын. Қазір күте тұрыңыздар. Жарайды, достар, сау болыңыздар, достар. Сіздермен мен, Анна Ютубер арна. Біз бүгіннен бастап осымен, достар, видеоны аяқтаймыз. Давай, сау болыңыздар.